Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен өте дәмді әрі оңай дайындалатын чечевичный суп дайындаймыз. Видеоны соңына дейін қарап, ұнаса лайк басуды және де каналыма тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Тағамның құрамы өте қарапайым. Міне осында картоп, сәбіз, пияз, сарымсақтарды жақсылап тұрып тазалап, осылай бөліктерге бөліп турап дайындап аламыз. Сәбіздерді осылай ұзыншалап турап дайындап алдым. Және де картоптарымызды кубиктап турап аламыз. Құрамы қарапайым болса да, дәмі өте керемет болып шығады. Алдымен осылай барлығын турап дайындап аламыз. Пиязды да міне осылай ұзыншалап турап дайындап алдым. Және де сарымсақты да ұсақтап турап аламыз. Сарымсақты үккіштен өткізіп алуға да болады. Отқа қазанымызды қойып, майды қыздырамыз. Қызып тұрған майға алдымен пияз салып, жақсылап тұрып қуырамыз. Пияз жұмсарғаннан кейін үстінен сарымсақ және де сәбізді саламыз. Жақсылап араластырамыз. Үстінен томат пастасын саламыз және де жақсылап араластырып алғаннан кейін картоп салып тағы да бір араластырамыз. Қуырып алғаннан кейін қайнаған суды құямыз, дәміне қарай тұз саламыз, бір араластырамыз. Енді үстінен жас мықты жуып тазалап саламыз. Бір араластырамыз. Енді бетін 20 минуттай жауып пісіреміз. 20 минутта барлығы жақсы пісіп шығады. Және де піскеннен кейін үстінен блендермен еземіз. Блендермен барлығы бір келкі болып езілуі керек. Міне осымен біздің тағам дайын болады. Міндетті түрде жасап көрсеңіздер, дәмі керемет. Сіздерге ұнайтына мен сенімдімін. Осымен тағам дайын болады. Тағамды ұсынар кезде міндетті түрде тағамға лимон шырынын сығып берсеңіздер, дәмі керемет болады. Міне осылай лимон шырынын сығамыз, және де өздеріңізге ұнайтын жасыл аскөктеріңізді салсаңыздар болады. Және де міндетті түрде чечевичный супты сухари нандармен жеңіздер, сонда дәмі керемет, әдемі, тойымды болып шығады. Міндетті түрде достарыңызбен, жақындарыңызбен әлеуметтік желіде бөлісіп, видеоға ұнаса лайк басуды ұмытпаңыздар, достар. Каналымнан көптеген рецепттерді бөлісіп отырамын. Каналыма тіркеліп алыңыздар. Күнделікті рецепттерді жіберіп алмай, міндетті түрде қарап жасап көріңіздер, достар. Сіздермен болған Нағима.